Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Әсем. Менің каналыма қош келіпсіздер. Қыстың қамын жазулау мақсатында біз ассорти компот пен мохито дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен 7-8 минутқа біз банкілерімізді жақсылап булап аламыз. Жақсылап жуылған 5-6 қайтара жуылған жеміс жидектерімізді дайындауға кірісеміз. Біз бірінші мохито дайындайтын боламыз. Лимонымызды, лаймымызды, апельсинімізді турап алатын боламыз. Ішіндегі дәнектерін алып тастауды ұмытпаңыздар. Және де біз сақырлап тұрған суда қақпақтарымызды да қайнатып аламыз. Сақырлап тұрған суымыз стериленген банкілерімізді алып, енді біз мохитомыздың салмасын дайындауға кірісетін боламыз. Ең бірінші біз шиемізді астына салып аламыз. Оның үстіне лимонды, лаймды, апельсинімізді және жалбызымызды саламыз. Осы салмамызды салып болғаннан кейін үстіне сақырлап тұрған суымызды құямыз. Ол суымыздың құйып болғаннан кейін 20 минутқа бөлме температурасына қалдыратын боламыз. Біз енді ассорти компот дайындауға кірісетін боламыз. Стериленген банкымыздың ішіне жуылған жеміс жидектерімізді саламыз. Өз қалауыңызша жемістерді салсаңыз болады. Мен алма, өрікті және қара өрік, шабдалы, апельсин, шиені салуды жөн көрдім. Осыны жақсылап салып болғаннан кейін тағы да үстіне су құйып 20 минутқа бөлме температурасына қалдыратын боламыз. Минут өткеннен кейін мохитоларымыздың суын төгуді жалғастырамыз. Қайнап тұрған, сақырлап тұрған суымыздың үстіне осы мохитомыздың суын құйып, тағы да 10-15 минутқа қайнатып алатын боламыз. Біздің мохитоларымыз дайын болуға жақын. Енді біз қантын салып, мохитоларымызды дайындап қоямыз. Мохитоларыңыздың үстіне мен 200 грамм қант қостым. Өздеріңіздің қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Қатты тәтті керек болмаса 175 қоссаңыздар да болады. Енді біз сақырлап тұрған суымызды осы банкыларымыздың үстіне құямыз. Біздің мохитоларымыз жабуға дайын болып тұрады. Біз ассорти компоттарымыздың да суын төгіп 15 минут отта қайнатып алдық. Енді біз 3 қасықтан, үлкен ас қасықтан қантты салып шығамыз. Егер тәттілікті қаласаңыздар, 150-200 грамм қант қоссаңыздар да өз еріктеріңіз. Енді біз осы қанттарымызды салып болғаннан кейін үстіне сақырлап тұрған суымызды құйып, ассорти компоттарымызды жауға кірісетін боламыз. Біздің ассорти компот пен мохитомыз дайын болды. Енді біз жапқышпен жақсылап аузын бұрап шығамыз. Одан кейін банкамыздың аузын тексеріп шығуды ұмытпаңыздар. Бір күнге жылы жерге үстін жауып қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер сізге видео ұнаған болса, құрметті көрермендерім, маған тіркелуді және лүпіл басуды, сұрақтарыңыз болса комментарий бөліміне қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әсем.